Облыстық төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағының көшпелі оқу-жаттығу жиыны өтті. Бес күнге шақталған іс-шара аясында құтқарушылар Горное ауылы маңындағы Жаманшоқының жартастарынан адамдарды іздеу және құзға шығу дағдыларын жетілдіретін болады. Тілшіміз тарқатады. Құтқарушылардың оқу-жаттығу Жаманшоқы халық арасында Жамансопка деген атпен танымал жерде өтті. Бұл күндері ауа райы жаңбырлы және желді. Десе де өз ісінің мамандарына бұл шеберлікті шыңдауға мүлдем кедергі емес. Бұндай жаттығулар бізде жыл сайын болып тұрады. Бұл енді күзгі жаттығу. Дәп осындай уақытта біздің жағдайларда мына саңырауқұлақ берген адамдар, тойға шыққан адамдар жоғалатын жағдайлар болады. Сонда осындай жағдайларда мынандай күзгі жаңбырдың суығында, салқында бәріне төзіп осындай іздестіру жұмыстарын жүргіземіз. Соған арналған жаттығулар міне мына жерде бүгін жоғалған саңырауқұлақ терген адамды іздестіру жаттығу жұмысын жүргіздік. Жаманшоқыға альпинизм дағдыларын шыңдау үшін құтқарушылар жылына бірнеше рет келеді. Бұл жаттығу жүргізу үшін нағыз таптырмайтын мекен. Шыңға көтерілмес бұрын мамандар жабдықты тексеріп, қауіпсіздік техникасы бойынша нұсқаулықты мұқият тыңдайды. Жаттығу жиынына барлығы 20 адам қатысып, соның 5-еуі мұнда алғаш рет келді. Біздің жұмыста осындай оқу жиындары өте көп болып тұрады. Команданың мықты және сауал жерлерін анықтап, тәжірибелік жұмыста өз қателерімізді түзетіп, сол бойынша жұмыс істейміз. Құтқарушы иттер Луна мен Умкада бұнда өз жаттығуларын өткізеді. Олармен кинолог Сергей Ищук айналысады. Иісшіл иттер тау тастың ішінен зардап шегушіні табуы керек. Мысалы, жаттығу барысында жоғалған саңырауқұлақ терушіні бірінші тапқан Умка үріп белгі берді. Жедел құтқару жасағының базасында екі кинолог пен үш иттен тұратын кинологиялық қызмет бар. Биыл екі ит сертификаттық сынақтан өтті. Оларға зардап шеккен адамдарды іздеуге рұқсат, яғни А мәртебесі берілді. Үшінші әлі де жаттықтырылып жатыр. Бізде жылына екі рет сертификаттық сынақ өткізіледі. Онда Қазақстанның кинологтары жиналып, иттеріне зардап шеккендерді іздеуге рұқсат алады. Жаманшоқы тауындағы құтқару жаттығулары 5 күнге созылады. Жасақ мұнда жыл соңында тағы бір оралмақша. Дана Клеева, Кирилл Потемкин, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.